Барлықтарыңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен осындай қамыры өте дәмді және жыртылмай пісетін ұйғыр мантысын дайындайтын боламыз. Бұл мантының ерекшелігі қамырында өте сочный болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, видеоны соңына дейін қараңыздар. Мен құрамындағы барлық заттарды осылай таразыға салып өлшеп көрдім. Сіздерге описание бөліміне қалдырып кететін боламын. Сол жерден қарасаңыздар болады. Алдымен суымызға тұзымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Сосын електен өткізілген ұнымызға суымызды аз-аздан қоса отырып, қамырымызды илеп аламыз. Судың барлығын бірден қосып жібермеңіздер. Аз-аздан қоса отырып, қамырымызды илейміз. Біздің қамырымыз өте қатты болып шығу керек. Міне қыздар, қамырымызды осылай қатты баса отырып, қатты илейтін боламыз. Басында қамырмен жұмыс істеу өте қиын болады. Кейінірек үйреніп кететін боласыздар. Арасында кішкене ғана суды қосып тұрсаңыздар болады, бірақ көп қосып жібермеңіздер. Ең бастысы қыздар, біз қамырымызға күш сала отырып 8-10 минут көлемінде осылай үстінен баса отырып қамырымызды илейміз. Бұл ұйғыр мантысының қамырының ерекшелігі міне осында. Ешқандай да жұмыртқа қосылмайды, тек қатты ғана қамырда пісіреміз. Қамырымызды осылай үстел үстіне қоя отырып, арасын жыртқан сияқты, мысалы қамырда тартып илесек, қамырымыздың басы тезірек бірігетін болады. Міне қыздар, менің қамырымның басы бірікті. Енді оны арасын ашып, ұндарын тексеретін боламыз. Ешқандай да ұнның түйіршігі қалып қоймау керек. Бұл басында қиыншылық тудыруы мүмкін, бірақ оның дәмі соған тұрарлықтай өте дәмді болып шығады. Қайтадан үстін басып жіберетін боламыз. Мен қамырымды илеп болдым. Енді оны ыдысымызға қойып, бетін жауып, 10-15 минут көлемінде тындыратын боламыз. Немесе уақыттарыңыз бос болса, жарты сағат көлемінде де тындырсаңыздар болады. Міне біздің жарты сағатымыз өтті. Енді қамырымызды алып, қайтадан үстінен басып, немесе үстел үстіне қойып, оны қайтадан қайтаратын боламыз. Яғни үйін тағы да қандырамыз. Яғни дәл осы сәтті 2 рет 3 рет қайталайтын болсақ, біздің қамырымыз бір тегіс тынық әдемі болып шығады. Қамырымыздың үстін жақсылап басып болғаннан кейін, оны видеода көрсетілгендей конвертик сияқты етіп орап, үстінен тағы да 2-3 рет басып, пакетімізге салып, тағы да 15-20 минутқа тындыратын боламыз. Міне біздің уақытымыз өтті, қамырымыз тынды. Енді оны алып, қайтадан үстінен жақсылап бір басып шығамыз. Және де конвертик сияқты 2 бүктеп, үстінен тағы да бір тегіс етіп, 4 бұрышты етіп басып, тегістеп шығамыз. Және оны қайтадан пакетімізге салып, жарты сағатқа қойып қоямыз. Біздің қамырымыз тынып дайын тұрғанша салмасын дайындайтын боламыз. Мен асқабақпен дайындайтын боламын. Асқабақты қатты үлкен етіп тұрудың қажеті жоқ. Кішірек етіп тураймыз. Себебі қатты үлкен етіп турайтын болсақ, біздің қамырымызды ол тесіп жіберуі мүмкін. Оны осылай 4 бұрышты етіп турап аламыз. Мен салмасында осылай сиыр етінің майын кішкене ғана қосып жібердім. Майда етіп, бұны қоспасаңыздар да болады, немесе қойдың майын қоссаңыздар да болады. Майда етіп турасаңыздар, оның дәмі мүлдем білінбейді. Ендігі кезек пиязда. Пиязымызды алып, өте майда етіп турап аламыз. Бұл маңызды. Және де мантының сулы және дәмді болып шығуы, яғни сочный болып шығуы осы пиязды молынан турап салуға тікелей байланысты. Міне қыздар, біз салмамыздың барлығын 4 бұрышты етіп, майдалап турап алдық. Енді мен оған фаршты қосамын. Фарштың орнына етті көбейтіп, майдалап турасаңыздар да болады. Енді туралған пияздымыздың үстіне кішкене қарай, тәміне қарай қара бұрышты сеуіп, жақсылап қолымызбен мұжып, пияздың суын кішкене ғана шығарамыз. Енді біздің салмамызға тәміне қарай бір ас қасық тұз және жарты пиала, яғни 50 грамм көлемінде сұйық майды құйып, қолымыздың көмегімен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Біздің салмамыз біркелкі масса болу керек. Міне қыздар, біздің салмамыз дайын болды. Өте керемет болып шықты. Енді оны бір шетке алып қоямыз.
Енді біздің еуі қанып дайын тұрған қамырымызды алып, оны теңдей 4 бөліктерге бөлеміз. Енді оның бір бөлігін алып қойып, қалған 3 бөлігін біз қайтадан пакетімізге салып қоямыз, себебі ол қамырымыз кеуіп қалуы мүмкін. Енді қалған бір бөлігімізді ұзынша етіп созып алып, оны теңдей бөліктерге бөліп шығамыз. Сосын қамырларымызды осылай қолымыздың көмегімен кішкене жаюға ыңғайлы етіп үлкейтіп аламыз. Қыздар, міндетті түрде қамырымыздың үстін осылай майлықпен жауып қоямыз, себебі біздің қамырымыз кеуіп қалуы мүмкін, ол түйген кезде қиындық тудырады. Сосын қамырларымызды шетінен бір-бірлеп алып, ұнға молынан етіп батырып, тек қана қамырдың шетін көбірек басамыз. Міне біз қамырымызды жайып алдық, қамырдың ортасына күш түсірмейміз және оның ұнын қағып-қағып, келесі қамырды да дәл осындай етіп жаямыз. Міне қыздар, біз қамырларымызды жайып алдық. Енді оны осылай біріктіріп, ұнын қағып-қағып жібереміз және мантымызды түйуге кірісеміз. Енді мантымызды түйуге кірісеміз. Мантының салмасын молынан етіп салуға тырысыңыздар. Сол кезде біздің мантымыз томпайып, әдемі болып көрінетін болады. Дәл осы видеода көрсетілгендей етіп, тек қана қамырдың шетінен ала отырып, мантымызды түйе бастаймыз. Бастапқыда түйу кішкене қиындық тудыруы мүмкін, бірақ 1-2 істегеннен кейін қолдарыңыз үйреніп кетеді. Міне біздің мантымыз осылай болып шықты және мантының ұшын осылай астына қарай тартып, кішкене мантымызды ортаға қарай жинап қоямыз. Сол кезде мантымыз томпайып көрініп тұрады. Міне қыздар, мантының түйілу жолын тағы да жақыннан бір рет көрсете кетейін. Ешқандай да қиындығы жоқ. Дәл осылай қолыңыздың көмегімен қамырдың тек шетін ала отырып, ортаға қарай біріктіретін боламыз. Қамырдың ортасына қатты қамырды алып жібермеңіздер, піскен кезде ол қатты болып қалуы мүмкін. Осылай қолымызбен ортаға қарай тек жинай береміз. Енді мантымызды ыдысымызға орналастырып, оның бетін жақсылап тұрып майлап шығамыз. Осы уақытта біздің суымыз қайнады. Енді мантыларымызды суымызға қоямыз. Енді осы кезде лайфхак, крышканың астына осылай пергамент қағазын қойсаңыздар, мантының буы сыртқа қарай шығып кетпейді. Міне қыздар, біздің ұйғыр мантымыз дайын болды. Қамыры жыртылмайды, езілмейді. Осылай ыдысқа салған кезде де дана-дана болып түсетін болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызды қуантыңыздар. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.